зейін салыңыздар, ілтипат білдіріңіздер. Назар аударатын ерекше жағдай – үйлену тойы. Бүгінде тойдың түрі көп, олар салтанатқа тола, көңілді, жүрекке жылы, дәмдәр қайталанбас болуы мүмкін. Бәрін ортақ бір ғана жайт бар, ол екі жастың қол ұстасып болашаққа бірге аттануы. Біз бақыттың базарын талқыға салмаймыз. Тілге тиек ететініміз тек қана қалыңдықтың бейнесі, тағам түрлері, мейрамхана және де көңіл қошын таба білген ойын-сауық бағдарламасы. Өз тарапымыздан барлық жас шыбайларға тілейтініміз баянды бақыт қана. Кеше ғана өз қалаларында бақытын іздеп жүрген бұл сұлулар бүгін қалыңдық атануда. Олардың саны төртеу, және олар біздің жобада бағын сынап көрмек. Еліміздегі бірегей, әрі қайталанбас реалити жоба. Келіндер бәйгесі. Алай, көйлегінай. Ережелер қарапайым. Қыздар бір апта бойы бір-бірінің тойына барып, мына нәрселерге баға береді. Қалыңдық бейнесіне. Мен өзім ондай көйлекті кимеймін. Мерекелік мәзір. Жөп шалам болды, енді жөп. Мейрамхананың безендірілуі. Түрлері өте қатты қорқынышты, шыны керек, мен даже қорқып кеттім. Сонымен қатар ойын-сауық бағдарламасы. Зал деген тып-тыныш болып, қызықты шоу жасады. Ешқандай қазылар алқасы болмайды. Қыздар бір-біріне өз қалаулар бойынша 0-ден 15 ұпайға дейін баға қоялады. Көз қарастары басқаша болған сияқты бүгінгі маған деген. Әр той аптасының жеңімпаздары романтикалық демалысқа аттанады. Өткен маусымның жеңімпаз жұптары экзотикалық демалыстың ұмытылмас сәттерінің рахатына бөленіп үлгерді. Тойдың қызығы мен шыжығына тола келіндер бәйгесінің жаңа маусымын отбасымен бірге көрейік. Алматылық арулар, келіндер бәйгесі жүлдесі үшін сайысқа түсуде. Кеше қалыңдықтар әдияның тойында болды. Сауық сайран барысында қарсыластар қалыңдықтың көйлегіне байланысты бір ауыздан үкім шығарған болатын. Су персі үлгісіндегі көйлек олардың талғамына сай келмеді. Бай, вечерні нелерде киетін сияқты. Келіншекке кәдімгі өзіміздің қазақтың үлкен пышный свадебный көйлегін киген лучше болушы еді. Бұл кеште ең көп кірпияздаған бота болды. Тойдың ас мәзіріндегі кейбір тағамдар оның пікірінше жеуге келмейтін болып шықты. Назар аударыңызды. Мына тойды мен басқарып жатқанмен, мені басқарып жүрген. Айба. Той иелері. Бағана келісіп пішкен торт ерте болмас дегендей келіскеміз. Шөбін кемей ақ қой. Болған қарамастан, бота той дастарханын жоғары бағалады. Асқа мен бүгін 10 деген бағаны қоям. Белгілі әншінің өнер көрсетуі қыздар үшін тосын сый болды. Бірақ бұл жағдай шоу бағдарламаны сын айтудан құтқара алмады. Біраз нәрсе күткем, олар болмады. Сол үшін ғана мен 8 деген бағымды қоям. Тек қана Меруерт Түсіпбаева үшін 6 деген бағаны берем. Нәтижесінде осы аптадағы бірінші той 95 ұпай жинады. Сонымен әдия басқа қарсыластары еңсеруі тиіс биіктікті белгілеп берді. Бүгін біз қалыңдықтар сайысына конкурстың келесі қатысушысы қалай дайындалғанын білетін боламыз. Ал бүгін мөлдірдің тойы. Кешке 200 қонақ шақырылған, бюджеті 2,5 миллион теңге. Сәлем, мен есім Мөлдір, жасым 23-те. Мен тойының ең сәтті өтетініне сенімдімін. Мөлдір осы аптаның көшбасшысы болалар мекен? Бұл туралы жақында білетін боламыз. Әзірге бүгінгі күннің басты кейіпкерлерімен танысайық. Бұл жоп 2 жыл бұрын компьютер клубында танысқан болатын. Екеуі де құмарпаз геймерлер. Және өздерін Counter-Strike-ті шебер ойнаймыз деп есептейді. Сол күні клубқа олардың әрғайсы өз достармен бірге келген. Досым, бауыржан. Компьютерімізде отырғамыз.
қазы қыздар келеді, мен жерде сонымен таныстырам деді. Бір қарасам, мөлдір келді, өзің құрбыларымен. Сол кезде мөлдір етеп, таусытты. Не? Олай емес, қой. Телефон бересің ба деді? Енді өзі дабиват етіп табыласын дедім ғой. Бірден бере салғаны қызық емес қой енді ол. Бірнеше күннен кейін достар караоке клубта жиналды. Мөлдір бірден ән салатынын айтты. Ол өзіне жұрттың назарын аударғанды ұнататын. Өлің бастады айт. Сені таң қалды. Караокеден шыққан кезде Мөлдірден номерін сұрадым. Қайтадан. Бермей қойды соны өзімді. Мирас жеңіліп үйренбеген жігіт. Мөлдір одан бас тартқан сайын қызға деген қызығушылығы, тіпті құмарлығы оянды десе де болады. Бәлкім жанына жолатқысы келмейтін сұлу қыз онымен ойнағысы келген болар. Құлыққа бар тұрған естейсің, екі адам болғаннан кейін. Дос болайық па, араласайық. Алдап соқты мені вообще. Сит номерін сұрап едім, одан кейін барып кішкене ойланып жарай жазып алды. Сол сәттен бастап олар шынымен дос болып кетті. Ол күнде кешке қаланың екінші шетінен Мөлдірді іздеп келетін болды. Олар талқылайтын ортақ тақырыптар мен қызығушылықтар көп болып шықты. Бірақ қыздың өзіндік қайсар мінезі бар екен. Айтқанын орындатқанды ұнатады. Мөлдірдің өзі шықтықтау болып кішкене. Еркелік бар, үйдегі жалғыз қыз болсындай бар. Айтқанын тыңдамайды. Бірден кейін сұрайды. Оған енді күшті жауап, ойланып жауап бересің. Ая, тіпті өзіне қарсы жібереді. Ал қызық екен дейсің. Уақыт өте келе кішкене ондайларын да қойды. Енді барлығын еркелігімді көтерді, көп жағдайда көмектестік. Досым, ең жақын адам айналды. Өзіне қалай ұнайды, солай уже жақындап, ең соңында менен сондай адам жасап шығарды. Өзгердім, енді қазір кішкене идеальный болып қалдым. Жастардың жүрегін махаббат сезімі жайлады. Бірақ ол кездері бір-біріне сезімдер туралы айтуға батылдар жетпеді. Бір жылдан кейін Мөлдір Қызылордаға кетіп қалды. Ата-анасына барып қайту үшін демалыс алды. Содан кейін мүлдем сол жақта қалуды ұйғарды. Мирас бір аптадан кейін телефон шалып, сағынғанын және бой жеткенді көру үшін сол жаққа барғысы келетінін айтты. Бардым, өзіме билет сатып алдым. Была не была деп кольцо алдым өзіммен бірге. Күтіп алдым Мөлдір. Жүрегі кеттік, үйге дастархан жасап қойған, мама тосып отыр дейді. Кірдік дастархан басына отырдық, тамақ жедік. Тамақ жей отырып, дастархан үстінде. Ай, была не была деді. Коробочка, кольцо шығарам. Соның үстінде қоямын да. Кейін Мөлдірдің мамасына қараймын да. Ал енді мама, мен Алматыдан жай келіп тұрған жоқпын, сіздің қызыңыздың қолын сұрауға келдім дедім. Мамадан сұрайды ғойыншы. Менен сұрамай, главный. Мен ойымда ештеңе жоқ, маған предложение жасап тұр екен, ал маған ұсыныс білдіріп тұр, өмірлік жары болуға сұранып тұр деген ойымда ешқандай не жоқ. Екі көзім кольцода. Мынау маған кішкентай ғой деп аламын да қолыма сала, а жоқ, дәл екен деп қоямын еще. Мама күл жіберді сол жерде, мына мен қызым дайын отыр ғой деп сөйледі. Сосын шешейін ба, шешпейін ба түсінбей қалдым да, сосын мамам айтты, жоқ, болып адам шешпей ақ қой, болды, қолыңа тағып қойдың ғой деп сөйледі. Алматыға олар бірге оралды. Сол сәттен бастап тойға дайындала бастапты. Той күзге белгіленген болатын. Бірақ отбасылық жағдайларға байланысты көктемге ауыстырылды. Мөлдір жарты жылдан бері Мирастың үйінде тұрып келе жатыр. Және келін білуі тиіс нәрселерді үйреніп жүр. Мен енді өзім үйімде қыз күнімде деймін. Қаншайымдай болып өмір сүретінмін енді. Мирастың үйінде жанұясына келгеннен кейін анамыз үйретті біраз нәрсені. Нау қалай, я, мында тұзын қалды қанша салдыңыз, тестаны қалай илейді, барлығын бәрін үйретті. Мирастың көңіліне қарайтын болдым. Қызықтығы бар. Самый плюсы ән үйретті. Сейчас қазір вроде бы нормально айтам. Жақсы мұғаліммін мен, е? Әсемен жақсы шәкіртіп. Құдай қаласа болашақта мүмкін өнерлі жұптардың қатарына кіреріміз деп. Ол екеуі бірге жүріп, жанындағы адамдарды бақытты еткісі келеді. Үлкен отбасы үшін үлкен үй салуды армандайды. Және оқуларын жалғастырып, өз бизнестерін ашуды армандайды. Бүгінгі олардың басты жұмысы өз тойларын керемет етіп өткізу. Ал Мөлдір болса, шаруаның бәрін реттеп, келіндер бәйгесі конкурсына дайындалып жүр. Жеңуге тырысамыз, барлық қолдан келген жасаймыз. Иә, ең достойный адам, ең мықты адам, ең мықты келін, ең өте жақсы пара жеңсін.
Мөлдір той күнін сұлулық салонынан бастады. Шаш үлгісін жасауды жаста болса, қалада аты танымал шеверге сеніп тапсырыпты. Мұндағы мақсаты – өз тойында хан шайымдай болып жүру. Қандай керек екен, примерно түсіндіңіз ғой? Да. Супер түскімен жасаған сен көрсеткен. Ага. Но можете что-то где-то поменять? Конечно. Даже не получится. Фантазия-то есть. Бүгін қарсыластары Мөлдірдің тойын бағалайтын болады. Олар әсіресе қалыңдық бейнесіне аса сын көзбен қарайтыны белгілі. Ол енді әдиянің қателігін қайталамаса болғаны. Ана жылы бірінші тойда келіншектің шашы түсіп кетті. Жартысына келген кезде босап кетті. Ыңғайлы болмады. Видимо, келіннің көңілі бос қоп. Сол үшін маған да шашымды керемет қылып қатыру керек. Кешке дейін шытайтындай қылып. Қаржыгер Мөлдір тосын жағдайларды ұнатпайды. Өйткені ол бәрін алдын ала есептеп үйренген. Тойға күйеу жігіттің атанасы дайындалып жатыр. Бірақ залдың безендірілуіне Мөлдірдің өзі жауапты. Сол оформлениеге көп жүгірдім енді. Қонақтардың тізімінен бастап, әркімнің образына дейін. Қалыңдық қыздар оның ынта жігерін бағалайды деп үміттенеді. Оның ботаға қатыстығына күмәні бар. Өйткені екеуінің де тойы бір мейрамханада өтеді. Және көйлектерін де екеуі бірдей етіп таңдаған екен. Менде көйлек шлейфпен ұзын, былай королевский, пышный көйлек болады. Менікі де тоже сондай, шлейфпен. Талғамыз бір жерден шықты. Мен негізі көп адамдармен талғам сәйкес келе бермейді. Ботамен бірге болған екен, молодец. Екеміз ұқсас адамдар екеміз. Бұл конкурста талғамның бірегейлігі үшін баға берілмейтіні қандай жақсы. Болмаса екі қалыңдықты жоғары ұпай ала алмай қалатын еді. Бірақ бәрін байқағыш Мөлдір тығырықтан шығатын жолды қайтсе де табады. Екі көйлекпен шашымды да екі образды жасайын деген, бірақ уақытасы жерде. Мөлдірдің екі той көйлегі болады. Демек, қалыңдық бейнесі үшін жоғары бағалуға мүмкіндігі де зор деген сөз. Осының барлығы бойжеткенді өзіне сенімдете түсуде. Енді сол жағына ренжідім. Мен байқағаным, оның артында шнуровкасы болған жоқ. Мен арасында жүрегім бүйтіп толқып. Флешмоб дегенімді енді моддан қалды ғой. Түрі өте қатты қорқынышты. Осы уақыт аралығында шебер қалыңдықтың шашын көргемдеп болып қалды. Енді фатаны тағып, шашты ыздап түзесе болғаны. Оған дейін қалыңдық бет әрлеушіге барады. Кішкене нәзіктеу сондай табиғи оған дұрыс. Әрине, бірақ сендер өздерің таңдап отырсыңдар. Мен сізге сенемін ғой. Бет әрлеуші қалыңдықтың бет бейнесін өзгертуге кірісіп те кетті. Өзіңді еркін сезініп, барлық мәселелерді ұмытуға болады. Бірақ бой жеткенді мазалап тұрған тағы бір нәрсе бар сияқты. Сіздер қайтасыздар, мама? Қашан, қай уақытта жетесіздер примерно? Айсұлу тәте келді ма? Все, жарайды, жарайды. Қазір айтам. Жарты сағат не солай ба? Мирастың атанасы құдаларын күтіп отыр. Олар болса Қызылордадан келді. Енді кездесетін орынды таба алмай жүр. Сөйтіп, Мөлдірге туысқандар үшін диспетчер болуға тура келді. Алло, мам. Пожарканың жанына машина шығады. Паджеро 769 деген номерімен. Қалыңдықтың қолынан телефон түсер емес. Бұл бет әрлеушінің жұмысына кедергі келтіруде. Мен ешқандай бағаға ешқандай сынға ренжімеймін. Маған енді аса қатты оған мән бермеймін. Бүгін Мөлдірдің көңіл күйі керемет. Ол тіпті романтикалық сәттерді еске алды. Бір жыл бұрын подружкам үйленіп, сол букет лақтырғанда мен қағып алғам. Соны орындап сақтап қойған. Ровно бір жылдан кейін мен шықтым. Сол күні прямо сөйтіп ырымдап мен де сол букетті лақтырам, қағып алған адам дәл солай болады деген үміттемін. Мәссаған, қалыңдықтың гүлін сиқырлы гүл деуге болады. Тағы бір қызды бақытты ететін гүл шоғы кімге бұйырар екен? Бүгін кеш соңында бұл туралы білетін боламыз. Міне, бет әрлеуші де өз жұмысын аяқтап қалды. Әдемі макияж, рахмет сізге, күшті ұнап тұр маған.
қалыңдық шаштаразға қайтып келді. Құрбысына бір фатаны екіншісіне қалай ауыстыру керектігін көрсету керек. Мөлдірдің той көлегі де фатасы да екеу болады. Видишь, с двух сторон. Сейчас это с двух сторон я одену. Да. И фату я одену. А эту фату потом ты снимешь, потом уберешь. Вот эти не трогай. Хорошо. Она будет просто... Да, на это же ты оденешь потом вторую фату. Фата мәселесі шешілді. Енді той көйлегін киіп үлгеру үшін үйге асығу керек. Найма? Вообще я в восторге, честно. Да? От всех. От вас, макияжи, волосы, и все-все-все. Мирас пен Мөлдір қаланың сыртында тұрады. Әдетте жолға көп уақыт жұмсамайды. Бірақ бүгін жұмыс күні. Демек, барлық жерде жол кептелісі болады. Мөлдір уақытын бекер өткізіп отырған жоқ. Ол бәсекелестеріне телефон шалуды ұйғарды. Алло, болсын, привет. Қайдасың сен? Жұмыста, сен тойға сразу келесің ба? Гулянкаға келетін болсаң, 4:30-ға шақырып жатырмын ғой. Қатты не емес, енді ерте емес қой. Может, возможность болса, гулянкаға кел. Ұл болсын кешікпей келуге уәде берді. Ал Бота мен Әдия болса, телефон қоңырауына жауап бермей жатыр. Сонда олар келмей қалуы мүмкін бе? Әдия алмайды, Бота недоступен. Бүгін ешкім Мөлдірдің көңіл күйін түсір алмас. Себебі оның өміріндегі ең бақытты күн. Үйдегілер жас жұбайларды күтіп отыр. Мереке қызып жатыр. Жастар мерекелік көңіл күйден қуат алды. Демек, қалыңдық шешуші сайысқа дайын. Көңіл күйім өте керемет, себебі бүгін менің тойым, ол менің тойым, ол керемет той болады, ол өте керемет сәтті өту керек, сондықтан да менің көңіл күйім ойдағыдай, өте-өте керемет. Сауық сайранға шығатын уақыт келіп қалды, бірақ той командасы әзірге дайын емес, достар кешігіп жатыр, бүгін жұмыс күні ғой. Привет, друзья, сюда-сюда. Олжас мінеді еще бізге. Еще келеді, үш қыз келеді, конкурсқа ғасы. Сендер отырасында, бәріміз мешітте толатыр лимузин. Жас шубайлар жарты сағаттай күтті. Бір кезде қалыңдықтың құрбылар келді ау, сөйтіп, шеру орнынан қозғалды. Боже, какой мужчина! Той шеруі мешітке келді. Неке қиылып, имамның уағызынан кейін жас шыбайлар қалаш мен сайраңдауға кетті. Жұмыс күндері Алматы көшелермен жүру оңай емес. Кешкі сағат 5-ке қарай той шеруі қал ортасындағы шағын саябаққа жетті. Бірден махаббат оқиғасын түсіру басталды. Осы кезде Бота мен Ұл болсын да келіп қалды. Қайсыңдар? Ачу кешіп кетінде, Әдия қайда? Келе тұрын. Мен ойлаған, мен кешіп қалмады. Жас шыбайлар фотосессияны жалғастыруда. Ал қыздар болса, Әдияны күте тұруды ұйғарды. Ол келіп қалуы керек. Әзірге қарсыластар қалыңдық бейнесін талқылауда. Көлегі маған ұқсайды екен менгі деп, әдісі сондай, бірақ менгі басқаша ременің жоқ. Бірақ ұқсайды. Өзім алғаш осы көлекті көріп, осы көлекті алайын деп ойлағам. Бұты бана өзімдің көлегім көрдім да, оған вообще ғашық болып. Бірақ шлиф одан өзім екен. Адам өзім көлекті. Мөлдірді көрдім ба? Жоқ, мөлдірден өзім көрдім ба? Бота болса өзінің көлегі туралы ғана айтып жатыр. Бәлкім ол Мөлдірдің бейнесін дұрыстап қарамаған болар. Алда қыздардың көп уақыты бар. Және қалыңдық та бәсекелестермен әңгімелесе тұруға қарсы емес. Жоқ, настроение қалай? Жақсы. Қалай сезімдер? Прям погода да радует, да? Королева болып, па? Прямо айтам. Сіздің ішіме ойнап тұрған жоқ. Программанда ауырмайды. Дұрыс, иә? Конечно, свадьба өмірде бірақ рет болады. Саябақта қыздарды алғашқы тосын сый күтіп тұрған еді. Прикольно. Қайсың, ағынаған қызыңдамай дейді. Қымыз беріңіз, бәрін келсендерші.
жас жұбайлар фуршетке арнайы тапсырыс берген екен. Дастархан жайған қыз бауырсақ, құймақ және басқа да дәмді тағамдарды ұсынды. Жұмыстан енді шыққан қыздарға бұдан артық не керек? Фурше қазақша болғандықтан енді жаңағы ірімші, қымыз, салт-дәстүріміздің тағамдары енді дәмді әрине. Фуршет дәмді болды, жастар көңілді жүр. Қыздар жас шыбайлардың достарымен танысты. Жастарға тілектерін төгуден шаршамады. Міне, сайысқа қатысушы төртінші бой жеткен әдия да келді. Мен әдия келдім. Қалайсың? Нормально, вы как? Нормально, поздравляю вас. Рахмет. Молодцы. Жас шыбайлар фотосессияны жалғастырып жатыр. Ал қыздарға фуршеттің ұнағаны сондай, басты нәрсені ұмытып та кеткендей. Олар қалыңдық бейнесін дұрыстап қарап алулары керек болатын. Жіберіп алған уақыттың есесін толтыру үшін қарсыластар фото түсірілімге асықты. Міне, енді асқазанға аспарған соң қалыңдық бейнесін мұқият зерделеуге болады. Фотосы қысқа ма, ұзын ба білмейтін? Жоқ, ұзын фото. Или қысқа, ұзын фото. Шлейфпен бірдей екен, е? Иә, шлейфпен бірдей. Алай, көйлегінай. Мен де көйлегім солай болады, скоро. Фотосы да, шлейфі де ұзын екен. Екеуі де кір болады. Екені парктың іші кішкене су, дымқыл сүйретіп жүрді. Сонымен кішкене кір болды, бірақ енді ол көйлекті ауыстырамын дедік. Макияжы жақсы, денесімен бетін тоны бірдей, күндізгі макияж, бірақ енді ерінің кішкене темнолау болып қойған сияқты. Сосын бейті бір мән бергенім, оның коронасы күміс түстес, ал құлағындағы сырғасы алтын, мойнына алтын тағып алған. Ол мүмкін асықты, мүмкін шешуге үлгермей қалды, бірақ ойлаймын, оның уақыты өте көп болған сияқты. Жас шыбайлар махаббат оқиғасы түсірілімін жалғастыруда. Және қыздарға көңіл бөлер емес. Енді қайтсын, қалыңдықтар бүгінгі күннің басты кейіпкеріне сыйлық алуға кетті. Здравствуйте. Цветы. Цветы вот все, что осталось пока. Не дейді? Нормальный букет нам. На свадьбу. Қалыңдық қарналған шоқ гүлі таңдап алынды. Мейрамханаға бара беруге болады. Алда бүгінгі күннің басты оқиғасы мөлдір мен мирастың тойы күтіп тұр. Бұл тойда қарсыластарды қандай тосын сыйлар күтіп тұр екен? Әдия екеміз сын шығарсыздадық. Шыны керек, мен даже қорқып кеттім. Ыңғайсыз ән жерде отырдым. Міне, Мөлдірдің тойы өтетін мейрамхана. Қыздар бірден мерекелік дастархан мен салтанат залының безендірілуін көруге беттеді. Сары, қойылмаған. Бұл ән жерде ненің штормысы, сонымен светофор дейді ба? Иә. Сәл кішкене нежный болып түсіп таңдаған түспеді. Бәрі жаңа екен, иә. Бірақ енді Мөлдірдің өзінің несі ғой, ойы. Сиреневый цвет таңдау керек қой. Иә, кішкене ашықтау. Иә, сирен цвет. Ресторан ішіне кірген кезде болады ғой, бір кең жерге кірген сияқты емесінде, бірденге басып тұрған сияқты. Фиолетовый цвет деп айтты, фиолетовый цветтер тұрды орындықтарда, бірақ та шетінде жасыл тюльдар тұр. Столдың үстінде сары салфеткалар тұр. И сол әртүрлі цвет болғаннан кейін үйлеспейді бір-біріне. Ашық таңдаған дұрыс болар еді. Шторлары изумруд дейді. Ресторанның өзі кішкене жылтырлау, алтын түстес, кішкене не бар. Персиковый дейді сондай. Анау қатты темный фиолетовый. Білмеймін, ашық тұстандаған дұрыс болар еді. Өз ойым ол. Мейрамханадағы түстердің әр түрлілігі қыздарға асынай қоймады. Мөлдір соншалықты тырысып еді. Бәрін бір түсте күлгін етіп алған еді. Бірақ бұл қатал қарсыластардың көңілінен шықпады. Стаканның несіне дейін бантик жасап, бантикке дейін фиолетовый қылып тастаған. И қыздардың қолына тағатындары тоже фиолетовый. Подругаларының да үстілері де фиолетовый, қолдары да фиолетовый.
Я барлық жері фиолетті болып қалды. Енді сізге ешкім ол жағы қатты кепкен. Залдың безендірілуіне әсіресе бота сын көзбен қарады. Өйткен оның тойы да осы мейрамханада өтеді ғой. Ыңғайлы. Аласа сияқты бірақ. Жоқ. Жалпы. Гүл слишком көп па? Иә. Мысалы, мына жерде отырып. Кішкене сәйкес келмейтін сияқты неге гүл? Бүкіл оформлениеге. Жоқ, мына гүлді алып тастасақ күшті болады. Қазір. Иә, көрінбей қалады екенсіңдер. Гүлдің биіктіктері ұнаған жоқ, өйткені біз алғашында қыздармен келген кезінде қыздар отырды, мен оларды суретке түсірдім. Бір кезде қарасаң, шыны керек қалыңдықтың түрін қарасаң, көрінбейді ана жерден төменде отырған адамдар. Соны кішкене ескеру керек еді. Сол жері кішкене минус. Мөлдір. Сонымен қыздар залды аса өстікпен қарап шықты. Тіпті орындарды да санап шықты. Және фуршеттің жанынан жай өт алмады. Аздап тамақтан балған артық болмаз. Фуршет тоже ұнаған жоқ. Королевский деп айтқан сияқты, бірақ та тек қана фрукты болды, кішкентай тарелкаға салынған. И бір салат жаса қойған сияқты, бірақ мен дәмін көріп едім, ішінде чеснок ба, бірденке көп екен, да мен ары қарай жей алмадым. Ол жасамайын деп айтқан, білмеймін неге екен, именно менің королевский фуршетімді алып алған. Ол жағын түсінбедім. Енді ондай болатын болса, енді сол жағына ренжідім. Бота алаңдаулы, мөлдір екеуінің ұқсас тұстары көп екен. Мүмкін қарсыласының баннары ерекше болар. Ой, қандай нежный ну. Ау, ер. Мен көлеңе бацетеке қатар. Сол үшін сүрке түсірейін. Келіндер сүрке түсірейін. Баннер тоже әдемі. Білмем, қыздар айтыватыр енді көп анжерде арты ашық бұл кеткен дейма. Кішкене өтіктелмеген деп, бірақ маған өзіме ұнады енді. Бірақ ана жерде орналасқан жері ұнамады, кішкене тар жерде орналасқан адамдарға суретке түскенге қолайсыз, ыңғайлы емес. Қыздарға бір нәрсе ұнаса, екіншісін ұнамай жатады. Қатал бойжеткендердің көңілін табу қиын ғой. Алғашқы бағаларды қоятын уақыт жетті. Бүгінгі Мөлдірдің тойының ресторанның оформлениясына мен 7 деген бал қоям. Себебі ресторанның ішіндегі цвет сол Мөлдірдің оформлениясымен, түсімен, тематикасымен сәйкес келмей тұр. Оформлениеге 7 деген бал қоямын. Тойхананың оформлениясына 3 деген баған қоямын. Себебі барлығы фиолетовый и темный фиолетовый. Ең төменгі бағаны бота қойды. Мөлдірді күшті бәсекелес санаса керек. Тіпті әдемен ұл болсын да, олардың ұқсастықтары көп екендігін байқады. Біздің құдалық жүргізген тамада, тамада болады. Короче, бәрі все. Ана музыкант бала тоже все. Бәрі пайдалы ұқсасты. Вроде екі жақта тұрасыздар, қалай сонда? Вообще танысымыз бар. Еще представляете, менің құдағым бүгіткен жерде бүгін солар құдағы жасаған ба? Ужас, да? Бірақ бота кішкене көп нәрсені жасыратын сияқты, ол Мөлдірмен көп таныстары бар екен. Общий друзья дейді ғой, даже күйеуі осы тойда жүр екен. Жар-жар ән айтылып, залға жас шыбайлар кірді. Кештің салтанатты рәсімі асабаның дәстүрлі беташармен басталды. Содан кейін тойдың тағы бір салтанатты сәті өткізілді. Жастар заңды некеге тұрды. Қошеме тұрайық! Жастар бақыты болса! Енді жас шыбайларды ресми түрде отбасын құрғандармен құттықтауға болады. Әсерлі болды. Мен арасында жүрегім бүйтіп толқып, көзіме жас келейін деп солай тұрдым. Мен жерде кәдімгідей өзімнің тойымды елестетіп, мен болсам қайтер едім деп. Бұл көрініс аздық етеді әрине. Енді қыздар той дастарханының дәмін татуды ұйғарды.
Цезарь нормально. Дамды. Цезарь. Дамды. Қалған көрген жоқ. Ет де көрдіңдер ғой, ет қалай. Енді Төрт түрлі салатында жеп көрдім. Барлығы дәмді, тек қана фруктовый салатынаған жоқ. Өзіне себі фруктойдың ішіне біз ойладық, йогурт қосқан шығар деп, соны ішінде майонез қосылған екен. Салаттар жеңіл дәм татуғана. Қонақтар кештің басты тағамын күтуде. Дастархандағы тамақтары өте қатты ұнады. Ең ұнағаны ол маған бауырсақ. Екінші тамақ маған ұнамады. Өйткені, еті жақсы дәмді болды, бірақ та картошкасы құрғақ, ішкен жеген жоқ ол тамақты. Бәрі алдарына салып алды, бірақ арғарай жемеді, өйткені приправа көп қосылып кеткен. Қалыңдықтарға барлық тағамдар ұнай қойған жоқ. Ас ішкен кезде тәбетің ашылады дегендей, бірақ бұдан өзге дәмін татып көретін тағам жоқ сияқты. Елдің бәрі қажымыстан келгенін, енді бәрінің қарына шыққан шығарын мүмкін жеп қойды, бірақ енді холодный закускалар аз болған сияқты. Солай ма? Бауырсақтан өзге жейтін тамақ қалмады ма? Жарты құрсақ болып тоймай қалған қалыңдықтар енді қандай баға қояр екен? Қатты тойған жоқпын, өйткені білмейм, бірдемелер жетіспейтін сияқты дастарханда. Мен Мөлдірдің осы ресторанның менюына жалпы 10 деген бал қоямын. Тойдың ас мәзіріне 9 деген бал қоямын. Себебі закускалар аз болды, бірақ ыстық тамақ бешбармақ дәмді болған. Фруктовый сағат қатты ұнамағандықтан, бірінші тосқа конфет печенье қойғандықтан 8 деген баға қояды. Ал той болса өз жалғасын табуда. Бүгін екі бірдей асаба қонақтардың көңілін көтеруге тырысып жүр. Қонақтардың іші пыспайтын болар. Кім көп жинап алып келеді, Мирас, сол үйде президент болады. Оғо, 12466 теңге болып тұр ғой. Құдай қаласа, екі жастан, екі балаңыздан сүйген алғашқы немереңізді 40 қасық суынан шығатын кезде осы тиынды салып шомылдырасыз. Бай болыңыздар! Шоу бағдарлама үздіксіз жалғасы бір ойыннан кейін екінші ойын болып жатыр. Бірақ қалыңдықтар жабырқап отыр. Бәлкім олар мерекелік көңілгүйге ілесе алмай отырған болар. Қашырайнелар жоқ, қолмаған. Жәйінді кәрімізге еті отыр. Дәресе? Конечно, ол бұқыр жалғасын. Бағана даже күтіп алған елдер ешкім білемеді. Просто бір тойда қалайша көңілсіз жүруге болады. Қыздар, би алаңына өздерің шығыңдар. Көңіл көтеріп қайтсаңдарша. Мөлдір қайды екен? Ха, қалыңдық киімін ауыстырып жатыр екен. Міне, көріп тұрғыңыздай, бұл менің екінші той көйлегім. Бұл көйлектің енді маған бір жақындығы.
бұл барлық стиль қай жерінде бар, қандай нәрсе болу керегі, стилі, дизайны барлығы ол өзім ойынан шыққан, өзім талған бойынша жасалған көйлек. Бұл өзімнің арнайы жеке тігіншім жасады маған, маған арнап сыйға тіккен көйлегі. Барлық әдемі көйлектердің ішінен енді барлық әдем деген жерлерін құрап-құрап өзімен айтқан бұл стилде жасап алған көйлегім. Міне, Мөлдір тағы бір тосын сый көрсетті. Қыздар кеш бойы күтіп отырған ғажайып көйлек осы. Мөлдірдің мақтан тұтқан екінші көйлегін қыздар зерделей қарап түлгерді. Қыздарға бұл ерекше әсер еткен сияқты. Негізі, бірінші көйлек не? Жоқ, мынау лучше. Иә? Маған ұнады. Иә, маған ұнады. Осыны бұл. Басынан кию керек. Екінші көйлегі әдемі болған сияқты, ручная работасы сол. Бірінші көйлегі ол білмеймін, бәрінде бар көйлек. Любой екінші невеста киеді сондай көйлекті. Сол үшін маған екінші көйлегі больше ұнады, өйткені ол көп кездеспейді. Гулянкадағы көйлекті тойға кию керек еді, тойдағы көйлекті гулянкаға кию керек еді. Тойдағы көйлегі енді маған екінші көйлегі қатты ұнады, тойдағы көйлегі ол прям өзіне қатты жарасады. Артық ештеңке жоқ, жаңағы нежный, жаңағы білмеймін қалай айтсам болады. Енді әдемі. Екінші көйлегінің минусын айтатын болсақ, Мөлдір ренжіме деймін бе, ол уже белгілі заты бәріміз көріп жүргендей, вальс билеп жатқан кезінде мен байқағаным, оның артында шнуровкасы болған жоқ. Бүгін Мөлдір ханшайым болып көрінгісі келген еді. Осы тілегі орындалды мекен, қалыңдық бейнесіне қыздар қандай баға қояр екен. 10 балл қойған себебім ол екі көйлек киген, соған талпынып, минус болған жерлері тойда уже шашы арты бәрі шық кеткен, қатты жинақталмаған. Мен бүгін Мөлдірдің образына 9 деген баға беремін. Мөлдірдің образына 4 деген бағаны қоямын. Хей, Ботай, екі көйлекте өзіңе ұнағанын айтып едің ғой. Ол бәсекелесіне төмен баға қою тәсілін пайдаланғысы келген сияқты. Мынау сауық сайран барысында түсірілген музыкалық бейне баян. Бұл үшін күйеу жігітпен қалыңдық дыбыс жазу студиясына барып арнайы ән жаздырған еді. Мөлдірдің ән айтқаны өте қатты ұнады, дауысы өте керемет, түрі дауысты айтса өте керемет болушы еді. Бір-біріне қарап, әсерлі өте, бір-бірінің қат жақсы көретіндерін көрсетіп ән жерде, сол күшті болды. Love story-ға келетін болсақ, жаңағы love story-дің образдары өте аз болды. Тек қана бір образбен ғана сөйлікке түсе берген. Енді кішкене екі-үш образ болған кезде, одан әдем болатын еді. Міне, шоу бағдарламадағы тағы бір тосын сый. Достары жалынды флешмоб дайындаған екен. Екеуін той болғандықтан, бұлаған ауыры керісінше, достары сүрпіз жасап деген сияқты, көңілдерін көтеріп, бұлаға сүрпіз болып қалу керек беді, екі біліне қойу керек. Енді ол флешмоб деген моддан қалды ғой. Екіншіден, қыздардың бірдей билемегені әртүрлі қозғалды, ол кішкене ондай әдемі көрінбейді. Қыздарға ойын сауық ұнамай отыр. Бәлкім оларға аз көңіл бөлініп жатқан болар. Міне, асаба ботаны конкурсқа шақырды. Неге қорас? Әйелдер көп. Ойын жақсы, иә? Приз ұтып алдым. Қойып жатқан ойындары, ол ойындарды баяғыдан білем, сол үшін білген соң ответін тауып алдым.
Ботаның көңілгей көтерілді. Мүмкін енді жоғар баға қоятын шығар. Би алаңына тағы да жашшыбайлар шықты. Тойдың ең бір романтикалық сәті. Махаббат бие. Енді әдемі болды, пузыр болды, сосын дым болды, и фермики болды. Еще де әдемі болды, бірақ дымды көп жер тастаған сияқты. Жіберген кезде кім әдей екем сын шығарсыздадық. Қыздардың ішіп сабастады. Ала саба болса бабына түсіп, шоу бағдарламаны жалғастыруда. Халықты тағы да немен таңғалдыруға болады. Алаңда белгілі әншілерге пародия жасалынып жатыр. Шыны керек, мен даже қорқып кеттім ана Алла Пугачеваны. Алла Пугачева деген кезде енді былай дене бітімі ұқсайтын шығар, бірақ түрі өте қатты қорқынышты. Білмеймін, аңдаған жоқ. Шоу программа дейді, бірақ кішкене перебор болып кеткен сияқты. Бір-екі немен тоқтау керек деп ойлаймын. Өзім ойым. Әдия салыстырса болады, оның тойы кеше ғана өткен жоқ па? Және нағыз жұлдыздар қонақтардың көңілін көтерді. Мариар ман едің, о-хо-хо, жұлдыздай жанған едің, о-хо-хо, жүректің болған емі, о-хо-хо, өзіңсің жаным. Бұл не болғаны? Тағы да пародия ма? Әлде Мирас пен Мөлдірді құттықтау үшін Асхат Тарғынның өзі келген бе? Бәріне таныс, қанды қыздыратын ән ойнады да, қонақтар биге шықты. Асхат Тарғын ұнады, енді оны бәріміз танимыз, білеміз, бейне білейміз. Ұнады олмаған. Көңіл көтерді, бірақ ол да өтіп кеткен мода дейм бі. Оның әндеріне уже баяғыда билеп-билеп уже шаршап кеткен біз ғой. Қыздар әптен биледі. Содан кейін тағы да көңілдері түсіп қалды. Мүмкін шынымен шаршаған болар. Тіпті Мөлдірде қыздардың көңіл күйін байқап қалды. Сөйтіп бәсекелестерінің жанына келді. Білмеймін, маған ол тойдың аурасы ұнамады. Өйткені адамдардың бәрі көңілсіз сияқты, ешкімнің настроениесі жоқ ба деп ойлап қалдым. Қарап отырмын, ешкім қаттандай билемеді. Ыңғайсыз ән жерде отырдым, бір түрлі болды маған. Білмеймін, де өз көңілін өзім көтерген сияқты ма? Достары, ешкім бізді биге шақырып, жаңа өзіміз көздерін көргенде шет жағында биледік, онда өзіміздің көңіліміз өзіміз көтерді. Той аяқталуға жақын, ал қыздарға ойын сауық бағдарламасы үшін баға қою керек. Мен бүгінгі Мөлдірдің тойын шоуын бағдарламасына 12 деген бал берем. Себебі маған көбінесе ұнады, бағдарламалары қатты дайындалған, жүгірген, оны бағалау керек. Бүгінгі тойдың шоу программасына мен 8 деген бал қоямын, өйткені жаңағы әншілер, дейді тағы жасанды әншілер, солардың түрлері ұнаған жоқ. Шоу программаға 5 деген баған қоямын, себебі төмен қойған себебім жаңағы ерекше ештеңке болған жоқ, тек қана жаңағы пузырмен, невестамен жүніқтің вайпсымен екенің өлігіне қана қойдым. Баға қою барысында бота тағы да сараңдық танытты. Осыдан ақ Мөлдірді өзінің басты бәсекелесі санайтына көрініп қалған сияқты. Бірақ мұны мойындағысы келмейді. Бүгінгі тойды өзім тойыма бәсекелес деп санамын. Себебі менің тойым одан да ерекше жақ күшті болады. Бота дұрыс айтып тұрма жоқ па, мұны уақыт көрсетеді. Ал әзірге бүгінгі тойдың қортындысын шығарайық.
Тойдағы ас мәзірін қыздар 27 ұпай деп бағылады. Ойын сауық бағдарламасы қарсыластарға аса ұнамады. 25 ұпай берілді. Қалыңдық бейнесі үшін мөлдір 23 ұпай жинады. Ең төменгі бағаны бәсекелестер мейрамхана безендірілу үшін берді. 17 ұпай. Нәтижесінде мөлдірдің тойы 92 ұпай жинады. Ұл болсын бұдан жақсы нәтиже көрсете алар ма екен? Мұны ертең білетін боламыз. Ертең көретіндеріңіз. А нельзя как-нибудь немножко выше сделать? Волосы уже нет. Алма телефон? Ужас. Ролтының дәміне көбірі келін кірейтін секілді болып кен. И мына жерімізге келіп қалды енді біздің кішкене. Бір ерсі көрінген сияқты аяғын көтеріп. Білмеймін, ыңғайсыз.